көп адамның маған қазіргі основной қойылатын сұрақ, мен бизнес бастауға қорқамын. Қорқыныш, любой адам бойына қорқыныш болады. Қазіргі именно осы телеграмға жиналған мен көбісі декретницалар, үйде отырғандар, жалпы неден бастарын білмей жүргендер ғой, соның 99.9% бизнес бастауға қорқамын. Енді ойлаңызшы, бүйтіп қарапсаңыз, сіз қорқып отырсаңыз отыра бересіз. Мен просто сіздерге бағыт-бағдар айтқан кезде мен бір керемет бір идея айтпаймын, бірақ сіздерге мен от души сіздерге берер мотивациям, сіз қазіргі таңда отырсаңыз отыра бересіз. Бүйтіп қарап тұрсаңыз, әлемдегі бүкіл миллионер, бизнесмендердің барлығы өте көп қателік жасағандар да. Мысалы, сіз бүйтіп ойлауыңыз мүмкін қазір. Мен бірдеңе бастап, осы ақша салып, 1 миллион теңге салып, қадалып қалсам не істеймін деген сияқты. Просто сіз бастап көру керексіз оны қадалмас үшін. Енді қарашы, даже если қадалып қалған күннің өзінде сіз мысалы араларыңызда болуы мүмкін да, бірдеңе бастап уже қадалып, уже түңіліп отырғандар болуы мүмкін. Просто ары қарай уже керек емес, осы сауда маған керек емес, или болмаса бизнес маған керек емес, осы дәрежем жетеді деп отырғандарыңыз болуы мүмкін да. Егер достар, просто ойлаңызшы өзіңіз, әлемдегі барлық бизнесмен, миллионер, біздің Қазақстандағы миллионерлерді алсаңыздар да, барлығы көп қателіктерден сабақ алып ары қарай дамығандар да. Ойлаңызшы, сіз егер ешқандай әрекет жасамасаңыз, просто үйде отырсаңыз, қорқып, болашақтан қорқып отырсыз, сіз әлі болмаған нәрседен қорқып отырсыз. Ал оны тұрып жасап көруіңіз керек қой. Просто мен өзімнің мысалымнан алатын болсам, мен де қорықтым, қорықпадым емес, бірақ қорқып отыра беретін болсам, басқалар байып жатыр, басқалар успешный өз армандарындағы өмірді сүріп жатыр, ал мен әлі қорқып отырмын. Сіздер де өздеріңіздің қолдарыңызға пора взять себя в руки и сөйтіп бастап көру керек. Даже егер болмай қалған күннің өзінде де Алла тағала айтады ғой, Алла тағала берілмегендер түседі. Мен өзі сондай ұстанымдағы адамым да, кім берілмейді, сол әйтеуір нәтижеге жетеді. Потому что біз одан өте көп көріп жатырмыз. Сіздер анау бір мотивационный роликтер шығып қалады алдарыңыздан. Мен деген 200 миллионға кіргенмін, мен деген 40 миллионға кіргенмін, мен деген 50 миллионға. Ойлаңызшы, сіздің миыңызға қонбайтын цифрлар ғой анау, өзіңіз даже өмірде 1 миллион теңге тауып көрмеген болуыңыз мүмкін, бірақ адамдар 200 миллионға қадалып жатыр да. Бірақ соны уже өткен шақта 200 миллионға қадалып уже тұрдым деп айтып жатыр да сіздерге. Значит, достар, бұл жерде әркім өз сабағынан, өзінің опытынан сабақ алып, ары қарай қолын алып көтерілгендер ғой. Факт сол, әлемде өткен көптеген бизнесмендер, миллионерлердің барлығы қателіктерінен сабақ алады. Сіз просто қателік болады деп бастамаңыз, сіз керемет нәтиже болады деп бастаңыз. Айтпесе, отырсаңыз отыра бересіз. Инстаграмда қазір көбісі сауда жасап жатыр, ақшаны тауып жатыр. Қазір ақша табу оңай, негізі сіздерге қиын болып көрінуі мүмкін ғой. Негізі 1 миллион теңге табу өте оңай негізі. Просто біз өзіміз қиындатып алғанбыз. Кезінде мен просто өзімнің примерінен айтатын болсам, мен Қытай сайттарын оқытып жүрдім да. Сөйтіп мен заводтарға шыққым келді, өскім келді. Сөйтіп мен біреуден консультация алып едім. Консультацияда бітеді. Қытай заводтарына қалайса шығу керек, ол кезде әлі Қытай жабық тұғын, әлі ешкім шықпайтын тұғын. И мен просто біреуден консультация алып едім, ол маған қиындатып көрсетті. Прям аспандағы ай болып көрсетті да заводтарды. А на самом деле мен өзім барған кезде, Қытайға барған кезде, ойба, оңайдың оңай екенін түсіндім, соны түсінесіз ба? Просто қиындатып керек емес та, өте қиын қылып көрсетеді бізге. Енді сіз өйстіп қорқып отыра берген кезде, негізі миллион табуда, миллионер болуда, сауда жасауда оңай. Просто оңай деп қабылдаңыз. Өзіңізді қолыңызға алып бастаңыз. Қорқып отырсаңыз отыра бересіз. Мен примермін сіздерге. Мен отырсам отыра беретін. Қазір мен мысалы өзімнің арманымдағы өмірді сүріп жатырмын. Мен сияқты тәуекелшіл болыңыздар. Тәуекел түбі жел қайық. Тәуекелге бел буу керек. Сіздерге осыны айтқым келеді. Қорқып отырғандар бастаңыздар.